Шілде айының бірінші жұлдызында дзюдо күресінің мықтылары Астанада бас қосады. Мақсат әскери қызметкерлер арасындағы 35-ші әлем чемпионатының жеңімпаздарын анықтау. Әлемдік додаға алғаш рет қатысқалы отырған Қазақстан құрамасы жауапты бәсекеге сақадай сай. Медаль мен нәтижені бүкіл әлемдік ойындардың жеңімпазы Эльдар Зәріпханов, әлем кубогының иегері Мейірлан Баймаханбетов және әйелдер арасында Алина Теннен күтеміз. Дәулет спорт кешенінде өтетін чемпионат 4 күнге созылмақ. Осы уақыт аралығында елорда татамиінде 30 елден келген 300-ден астам дзюдошы 7 салмақ дәрежесінде шеберлік байқасады. Дайындық өте жақсы. Әлем чемпионатына бірінші рет қатысуым осы. Дзюдомен айналысқаныма 8 жыл болды. Енді әрине қобалжу бар. Енді ол тәжірибеміз де аз емес. Сол тәжірибеміз арқасында ары қарай жандандырып, осы дайындалу үстіндеміз.